сәлеметсің бе балақай? Қалың қалай? Жақсы ма? Саған бүгін де ертегі әңгімелеп беруге келдім. Баяғыда бір 3 жалқау болыпты. Ол үшеуінің жалқаулығы соншалық жатып ішерлер екен. Бар бітіретіндері бас көтермей ұйықтай беру екен. Бірде үшеуі жолға шығыпты. Тоғай арасына келгенде мәуелі ағаштың жанына қисая кетіпті. Бірінші жалқау: Құдай, мына өріктер піссе, дейді. Екіншісі болса: аузыға келіп түссе, деп жатыр екен. Ал сонда үшіншісі оларды міней сөйлеп: тух, соны айтуға да қалай ерінбейсіңдер, деген екен. Белі бүгіліп, бар күшін тауысқан қарт әже еңкейіп басып жүріп келеді. Мұны көріп, алдынан жүгіріп шыққан немересі: әже, айтшы, не істеп жүрсіз? Бір нәрсе жоғалтып алдыңыз ба? Депті. Иә, балам, жастығымды жоғалтып алдым. Соны іздеп жүрмін, дейді әжесі еңкейе түсіп. Сонда немересі әжесінің қарсы алдына тұра қалып: жоғалтқаныңыз алдыңызда тұр ғой, әже, дейді екен. О, құлыным, менің жастық шағым сен екенсің ғой, деп әжесі мейірлене бетінен сүйіпті.